Әр өңірден келген музыканттар Баянаул ауданында Барт фестивалін ұйымдастырды. Таза ауада өткен әуенді кеш керемет әсерге толы болды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Барттық әуендерді басқаша авторлық музыка деп атайды. Жалпы бұл бағыт 20-шы ғасырдың орта тұсында пайда болған. 50-60-шы жылдарда ерекше қарқынмен дамыған бұл жанр көбіне жастар арасында кең танымалдыққа ие болған. Осындай керемет кеш Баянаул баурайында, Жасыбайдың жағасында әр өңірден келген меймандармен өтті. Но однако завизировано около 50. Әртүрлі аймақтардан 15-ке жуық тыңдаушы келді. Яғни фестиваль біз үшін сәтті өтіп жатыр. Бұл фестиваль бізге шығармашылық мүмкіндіктер береді. Дает творческий посыл, дает особую ауру. Фестиваль таза ауада өтті. Жанып тұрған алаудың жан жағында әр қатысушы гитарада ән салып өз өнерлерін көрсеткен. Илья Аверин жас музыкант, бірнеше аспапты меңгерген. Ол Барт фестиваліне екінші рет қатысып отыр. Барт меня затянул в эту сферу. Мен осы Барт жанры арқылы көптеген әлемдік байқауларға қатыстым. Гитарада ойнап үйрендім. Менің негізгі аспабым қазір кларнет. Но основной инструмент это кларнет. Айта кетейік, Барт жанрындағы әндермен Табылды Досымов танылған. Осындай ерекше фестиваль өңірімізде жыл сайын ұйымдастырылып келеді. Байтұрсын Жұмабай, Айбек Хазиз, Ертіс Ақпарат, Баянаул ауданынан.